Бала тәрбиесінде сіздің іс-қимылдарыңыздың өзі шешуші рөл атқарады. Сіз тәрбиені сөз арқылы немесе үйрету, бұйыру арқылы іске асырамын деп ойламаңыз. Тәрбие өмірдің әр сәтінде іске асады. Тәрбие сіздің қалай киінетініңіз, сөйлейтініңіз, қалай күлгеніңіз. Осы іс-әрекеттің барлығы бала үшін өте маңызды. Ал отбасында сіз дөрекілік көрсетіп, жұбайыңызды жәбірлесеңіз, осы ісіңізбен сіз балаға жаман тәрбие бересіз. Макаренко. Ұрпақ тәрбиесі ұлт болашағы. Егеменді еліміздің ертеңі жас ұрпақ тәрбиесіне тікелей қатысты. Бала бақытының кепілі ата-ананың өнегелі тәрбиесінде екені айтпай-ақ түсінікті. Алайда біз бала тәрбиесінде аса мән бермейтін кезеңдер кездесіп жатады. Соның бірі жас өспірімдердің өтпелі кезеңінде кездесетін қиындықтар. Өтпелі кезең дегеніміз қай жастарды қамтиды? Мұндай кезеңде бала ата-анасынан қандай көмек күтеді? Жас шыбықтай бой түзеп келе жатқан бауыр еті баламыздың осы кезеңде теріс жаққа қисайып кетпес үшін не істемек керек? Жастәурен бағдарламасының кезекті саны жас өспірімдердің өтпелі кезеңінде болатын өзгерістер туралы. Жас өспірімдердің өтпелі кезеңі 11 мен 15 жас аралығын қамтиды. Бұл кезеңде олар көп мәселенің байыбына үңіліп жатпайды. Сөзді аяғына дейін тыңдап болмастан, морт кететін қылықтары осының салдарынан болады. Бұл кезеңнің ерекшеліктері. Барлық нәрсені өз бетімен орындап, үлкендердің қамқорлығы мен ақыл кеңесінен құтылғысы келуі. Үйге берілген тапсырмаларды жаттап алмастан, өз сөзімен түсінікті етіп айтуға тырысуы. Үлкендерге сын көзбен қарап, олардың айтқанын сынап, мінеп, кей кезде өрескел мінез көрсетуі. Жеткіншек істі игеру жағынан әлі бала болса, ал талап қою жағынан ересек, өз мүмкіндігін жоғары бағалап, бәрін өзі істей алатындай сезінуі. Ананың саған деген мысалы, ол кезде жаны ашып тұрғау, ол саған уайым тұрау деп ойламайсың. Ол сені түсінбейді деп ойлайсың. Ол сені түсінбейді, үнемі саған ананы бермейді, мынаны жасама дейді, ол саған дос емес, тіпті тегім осымен, ол шешем ба, шешем емес па дейтінде бір кездері болады да. Қызық қой енді, сол кездері есіме түсетті, балам да солай жасады. Мысалы, қазіргі 19-дағы балам, оныңы кішкене 15-тен 16-ға қараған кездері, мектеп бітіретін кезде басталды. Әкесіне қарсы шапты. Сөз қайтаратын болды. Барма десе, барамын деп осы. Бірақ сол кезде өзімді есіме түсірдім. Мен де сүйткен едім ғой анама деп. Бұл бізге де әкесіне айттым. Екеумізге деген өзінің есейдім деген көрсеткісі келгені. Мүмкін оған да біз құлақ асуымыз керек шығар. Бізде мүмкін жіберуіміз керек шығар жіберетін кезде. Мүлдем бүйтіп шектеуге болмайды баланы. Өзінің пікірі бар шығар. Сен оны тыңдамайсың. Кішкентей бала көз алдына елестеп тұрады да ол кезде. Міне осы кезде аналары, қыз балалары менен, әкелері, ер балалары менен қатты жұмыс істеу керек. Бұны ол бұрынғы заман емес, қазіргі кезеңде қазіргі ата-аналардың барлығы жас, оқыған, сауатты. Мысалы біздің заманымызда әке-шешелер ондай нәрсені білмейтінде және бізге оны ескерткенде жоқ. Жеткіншектердің қырсық мінез көрсетуіне, ересектер талабын оңай орындамауына, мамандардың айтуынша балалардың оқудан тыс басқа айналысатын шаруасының болмауы, интернет, теледидар секілді басқа да ақпарат көздерінен ересектерге арналған хабарларды көріп, соған еліктеуі, өзінен үлкен балалармен танысып, солардың жарамсыз әрекеттеріне еліктеуі себеп болады. Мұндай кезеңде баланың жан дүниесін уайым басады. Бұған қоса сезімге берілгіш келеді. Баланың қорқыныш пен уайымдарын жоюдың ең оңтайлы жолы олардың бойына имандылық пен ұлттық тәрбиені сіңіру. Сонда салы суға кеткен бала бойын үрей мен уайым қайғыға жеңдірмейді. Бала ересек жас дейді, мына 16 өтпелі кезең 14 жастар дейді. Бұл уақыттарда адамзаттың өзінде ішінде сұрақтар пайда болады. Біз не үшін жаралдық, кім үшін келдік, біздердің өмірде алар мақсатымыз не? Қазіргі таңдағы көп балалардың өмірге шыдай алмастан өздеріне қол жұмсауы, өздерін өздері қинап жатуы, немесе бір стресс жағдай дейді, өздерін бір сұрақтан шыға алмай қалады, бастары шыға алмай қалады. Сонда баршасын айналып келетін орны бұл мешіт болады. Бұл ер азамат болсын, әйел азамат болсын, бастапқысы Алланы таныған адамға ешқандай қиындық болмайды. Өтпелі кезеңде оған ең керекті болған мәселе оған момындық, сыпайылық,
Міне Алланы тану және Алланың бұйырғанын орындап, тыйғаннан тыйылу. Сондықтан да бұл әуелі бұл баланың тәрбиесі балада емес, әуелі баланың тәрбиесі ата-анада жатады. Ата-ана кейде мешіттерге келіп, имамдарға сұрақ қояды. Менің балам мысалы алкоголдық ішімдіктерден басын алмай қойды, немесе нашақор болып қалды, немесе бір есірткіге беріліп кетті деген мәселелер болып жатады. Бұған қалай жауап береміз? Оларға жауап беру мәселесінде әуелі ата-ана соны харамдығын үйреткен жоқ. Соны әке өзі шылым шекті, әке өзі арақ ішті, оны көрген бала қайда барады? Оны көрген балаға еш уақытта балам сен ішпеген, шекпеген десе, бала әкесіне қарап күледі, өйткені оның әкесі өзі қолданды. Ана да өз қызына өсек демеген, күйеуіне бағынышты болғын деп, ана өз қызына өсек ететін болса, бірақ анасы өзінің күйеуіне бағынбайтын болса, күйеуін тыңдамайтын болса, бұл өтпелі кезең осының барлығын өзіне қамтиды. Өтпелі кезеңді басынан өткізіп жатқан балаға имандылықпен байланысты әңгімелерді байыппен айта беруге болады. Себебі баланың санасы айтылғандарды түсіне алатындай дәрежеге жетеді. Ол өзіне айтылғандарды ой таразысына тартып, бағамдайды. Сондықтан оған айтатын мәліметтерімізді нақты дәлелдерге сүйеніп айтуымыз керек. Жасөспірімге бәрін түсіндіруге болады екен деп, жөнсіз мәліметтерді тықпалай беруде орынсыз. Тақырыптардың ретін белгілеп, баланың психологиялық жағдайын ескере отырып түсіндіру қажет. Ол кезде кейбір адамдар психологқа барады әуелі. Баласын жетектеп осы психологқа барады ғой бейді. Бізге не кеңес бересіз, осылай болып жатырмыз деп. Осындай кезде әрине менің балам дінге жақын. Аллаға шүкір, мешітке барып жұма намазына қатысады. Және ортаға көп байланысты. Ортада өзінің достары да сондай. Арақ ішпейді, темекі шекпейді. Бәрі Алласы бар аузында. Аллаға шүкір, соның әйтеуір пайдасы тиген шығар, ол шешеме жамандық істемейін, шешем жылатпайын деп, менің сұрауымды орындады. Ер адамға ең бірінші жәннатқа кіру, ол өзінің шешесінің, әкесінің батасын алу. А әйел адамға өзінің ерінің батасын алу керек екен, ризалықшылығына бөлену керек екен. Мен соны түсінем. Сондықтан да ол дінге жақын адам, иманды бала ешқашан әке шешесіне қарсы келмейді және шешесі жылап ертең өкінетіндей нәрсе істемейді. Баланың қалауымен есептесу керек, кей жағдайда баланы оңаша қалдыру керек. Өйткені баланың да өзінің ішкі дүниесінде күрес жүру керек. Өзінің мен айқындауда қара кешке дейін кейде бақылап ішкі мәселелеріне араласа беруде, кейде тәлпіштеп оны сұрай берудің де кейде қажеттілігі шамалы деп есептеймін. Өйткені ата-ана әрдайымда баланың қасында өмір бойы жүрмейді ғой. Ол өзіндік мені қалыптасу керек, өзіндік пікірі қалыптасу керек, өзіндік орнын айқындау керек және өмірде күресе білу керек. Ата-ананың бұл кезеңдегі басты маңызды атқаратын рөлі баланың ішкі дүниесінде болып жатқан құбылыстарды бақылай отырып, оған дұрыс бағыт беру, сырласу, түсіну және ең бастысы ішкі рухын жігерлендіру. Яғни осы сәттерде ол өмірде осындай бір күрделі кезеңнен өту кезеңінде сынып қалмау керек. Сондай ақ жасөспірімдердің болашақта қандай мамандық иелері болатынын да балиғат жасына жетпей тұрып ойластырып, ыңғайына қарай сол бағытқа бейімдеу керек. Ата-ананың үмітін ақтау үшін кейбір балалар шамасы келмесе де, мектепті бітіргеннен кейін сол мамандықты таңдап жатса, сол мамандыққа қол жеткізе алмай қалған жағдайда баланың көкейінде ата-анамның үмітін ақтай алмадым деген өкініш қалыптасуы да мүмкін. Мектеп жасында баланың бойынан бір мамандыққа бейімділік байқалса және ол мамандық қыздың немесе ер баланың табиғатына жат болмаса, әрі оны күнәға бастамаса, онда сол мамандыққа қарай баланы бағыттаған дұрыс. Ал бұл шараны отбасы мен мектептің бірлесе отырып атқарған абзал. Ендеше, ел ертеңі болар ұл-қыздарымызды Алла Тағала жаман қылықтардан сақтап, салихалы тұлға болып қалыптасуын нәсіп еткей.